қайырлы күн құрметті оқушылар мен әріптестер басқа да көрермендер ео глобус қош келдіңіздер енді біз әры қарай сабағымызды жалғастырайық бүгінгі сабақтың тақырыбы климаттың адамзат тіршілігі мен шаруашылығына тигізетін әсері жалпы климат қалай бізге әсер етеді соны талдап қарастырамыз сабақ мақсаттары бірінші қарастырамыз климаттың түр климаттың адамзат тіршілігі мен шаруашылығына тигізетін әсеріне баға беру екінші географиялық деректерді талдау енді бізде қарастыратын болса енді жалапы тоқталатын болсақ мына карта сызбада адамның ә, ежелгі кезеңнен бастап миграциясы көрсетілген ежелгі адамдардың мысалы айтатын болса бізде оның орталығы ә, жалпы адамдардың пайда болған иә африка құрылығ болып есептеледі содан бастап не адамдар жан жаққа жәңгі көше бастайды көші қон оның бас себептері оның бір оны айтатын болса бір себеп қана емес бірнеше себептер соның ең бастысы ол климаттық фактор болып есептеледіиә соған басты өздеріне қолайлы климаттық жерді іздей бастайды енді осының салдары неге алып келді қарайтын болсақ мысалы ежелгі миграция себептері мен салдары айтатын болса жаңа айттық себебі климаттық соның салдарын неге алып келді оның жалпы салдары негізгі нәсілдер қалыптасуы бірінші ол экваторлық европалық монғол тектес және австралиялық нәсілдер бойынша бұны біз жетінші сыныпта талдағанбыз жалпы нәсілдердің қалыптасуы неге байланысты сыртқы ә, климаттық факторға байланысты адамдардың бет ә, келбетін өзгеруіне байланысты иә әрқайсысын сипаттағанбыз енді келесі картамен жұмыс істейді берілген картасы паа климатты белгілерді картасымен салыстырып халық тығыз және сирек қоныстаған климатты белгілер картасын анықтау керек климат беллр картасын, картасын ашамыз да не істейміз атластан қай жерде мына картасы бар қараймыз қай жерде халық тығыз орналасқан қай жерде халық сирек орналас соны анықтап шығамыз мұнда қарайтын болсақ жалпы қоңыр түспен бойылған мысалы қою қоңыр қоңыр түспен бойылған аймақтар ол жерде халық тығыздығы жоғары болып ашық қоңыр ашық түсті аймақтарда ол жерде сирек орналасқан енді бізде қарайтын болса бұл жерде екі орталық қалыптасады бірінші орталықты қарайық мысалы иә мысалы орналасқан аймақтар бойынша иә мына жерде биік болып орналасқан халықтың тығыздығы жоғары аймақтар мысалы бірінші европа еуропажа қара және де оңтүстік шығыс азия бөлігін қарасатын болса бұл жерде таралған аймақтардағы климат беллеу мысалы еуропада қоңыржай одан кейін субтропикалық су және де субэкваторлық климат бел адамдар өте көп шоғырланған екен соның ішінде қоңыржайдың барлық жерінде емес қоңыржайдың теңіз аймағы иә теңізге жақын аймақтарында адамдар көбірек шоғырланған екен жақсы келесі кеттік енді халықтың ә, ә, тығыздығы төмен аймақтар бізде қарасатын болсақ мына жерде көруге болады иә қай аймақтар екен берілген бұл жердің климаттық белгілері қандай екен арктикалық деп беріледі арктикалық және тропикалық климаттық белгілер болып есептеледі екен түсінікті ма жақсы енді бұлар шөлд аймақтар болып есептеледі иә суығы да шөл ыстығы да шөл болып келеді адамға және тұруға қолайсыз болып есептеледі енді келесі жалпы климат және денсаулық арасына қандай байланыс бар екен төменде берілген ә, ауа райының адам денсаулығына қалай әсер ететінін түсіндіріңіз мысалы температура атмосфералық қысым ылғалыдық яғни температураның өзгерісі мысалы өте ыстық болатын болса өте суық болатын болса мысалы адамға ағзасына ә, тікелей әсер етеді ғой иә мысалы айтатын болсақ ыстық күндер біз енді далада жүретін болсақ басымызда күн өтіп не істейді мұрынымызға қан ағады жәнегі күн тию қауіпі болады мысалы суық кезде қарайтын болсақ мысалы суық кез аязды күндері біз не істейміз бізде қатты аяз болатын болса сабақтар не істейді өткізілбейді иә да ж температура адамның ағзасына әсері сол сақылды және атмосфералық қысым бойына ылғалдылық бойынша не істеу ке өздеріңіз қарастыруға болады иә атмосфералық қысым жалпы қан тамырына қалай әсер соны талдауға болады қан қант қысымына келесі кеттік енді климат және баспана дейді мында қарайтын болсақ ә, баспананың бір ерекшелігі бұлар жаңа айтатын болса жерден біраз көтеріңкі орналасқан екен оның басты себебі қарастыратын болсақ бұл баспаналар көбінесе суық климаттық аймақтарда салынған былайша айтқан кезде мысалы жерге мысал, сыналар қағылады да соның үстіне салынады үйлер оның басты себебі мысалы бұл көбінесе ресейде кездеседі ресейдің шығыс аймақтарында мысалы якутия деген жер білесіздер ғой иә яғни олардың қысы өте суық және ұзақ бокел де олардың жерлері және айтатын болса топырағы тұрақсыз болып келеді ол жерде топырақты айтатын болсақ топырақта а буларда тон қалыптасады мертвота дейді и сол тоңға және үйді осындай немеде салады осындай сыналарды қағып отырып жерге осындай немесе свай деп атайды соларды қабылдап осынан салады яғні бір жағына қауіпсізд яғни топырақ тұрақсыз болғантан осылайша шешім тапқан бейімделу мақсатында үй салуда келесі кеттік енді бізде та, баспана және климат дейді ә, солтүстік үйлердің қабырғасы оңтүстіктерге қарағанда екі үш есе қалың болып салынады екен яғни солтүстік аймақтарда ә, климатта су аймақтарда же үйдің қабырғасы қалыңдау болып салады иә солтүстік үйлердің жылыту жүйелері бар дейді өлшем кіші дейді оңтүстікте үлкен терезе үлкен болып келді мысалы бізде бізде білеміз иә жәнегі күз мезгілінде мысалы арнайы бір өз уақытында не істейді жаңағд солтүсіктен оңтүстікке қарай жылыту маусымдары қосыла бастайды иә оңтүстікке қарай үлкенірек дейді те, терезелер көп болып келді көбінесе оларың терезе көп болу себебі жне күннің көп түсіне байланысты не күн жылуымен үй жылытады иә жарықпен ары қарай кеттік енді бізде келесі баспана түрлері бойынша бейнеролик беріледі қандай елдерде қандай баспана түрлері бар соны қараймыз міндетті түрде енді мында бізде білеміз география енді тарауы бұл яғни жер бетіндегі температураның таралуына әкеліп соқтырады келесі осыған байланысты біз не істейміз жәңегі ә, баспаналардың тарауы мысалы африка шөлді халықтарының тұрғын үйлері қандай болып келеді екен мұнда қарайтын болсақ бірнеше түрлер берілген қарасатын болсақ иә орналасқан дөңгелек негізі конусы бар төбесі бар қабырғалары құм немесе көңнен біріктірілген тастан жасалған қатты ыстықтан және қолайсыз ауа райынан не тамаша қорғайды яғни үйге ыстықты өткізбейді екен иә жасалған ары қарай кеттік мынау бізде орналасқан еуропа халықтарының тұрғын үйлері бұл көбінесе айтатын болсақ бұлардың бір ерекшелігі таулы аймақта орналасқан үйлер тастан салынған терезелері кішкентай олардың көпшілігі де әлі де бар болып еекенміне мына негізгі түрлері мысалы шығыс еуропадан бастап мысалы грузия мемлекетін біз білеміз таулы аймақта орналасқан ол осындай үйлер көп кездеседі ары қарай на үйлердің бір ерекшелігі бұл славян халықтарының тұрғын үйлері болып есептеледі хата мазанка джюри изба деп бұлардың барлығы таныс үйлер бөрелерне жиналған бұлар ағаш үй деп аталады бастапқыда ағаш үй ішінара ә, жер басында жер астында болған оның бір бөлігі жоғарыда болған бұлардың ағашта орналасу себебі жалпы бұл жалп, ұл, халықтың орналасуы ормандардың арасында орналасқан жәнегі негізгі және құрылыс материал ретінде ағашты пайдаланған ары қарай мында қарайтын болсақ бұл көшпенді халықтардың тұрғын үйлері олардың барлығы бір біріне бір ұқсас болу себебі яғни киіз үйден жасалған көшпенділер баспанасы болған қазір ол қазақстанда да бар моңғолия түрікменстан қырғызстанда және алтай қазақтарының дәстүрлі үйлері болып табылады киіз үй тері немесе киізбен жабылған дөңгелек тұрғын үйлер бұның барлығымыз білеміз иә бұлардың түрлері айыл деп абылайша шатыр киіз үй деп түрлер беріледі өте және өте жаңа мобильді тұрғын үйдің түрлері болып есептеледіиә келесі ол біздікіне ұқсас тағы да ол солтүстік халықтардың тұрғын үйлері болып есептеледі бұлардың чум игу малаган яранга деп бөлінеді иә солтүстік халықтардың ең танымал үйлерінің бірі дейді бұлар көбінесе жәңаы айтатын болса суықтан қорғайды бұлар теріден жасалады көбінесе марал ә, өздерінің айналысатын және бұғылар бұғылардың терінен жасалады келесі енді бізге де тағы бір халықтар ұқсайды екен мысалы бұлардың үйлеріне қарайтын болсақ типи викя виквам дегені бұлар үнді халықтарының тұрғын үйлері америка олыта көшпелі көшпелі үндістердің портативті үйлер болып есептеледі иә бізде де көшпелі халық болып есептелеміз ғой иә бизон терісінен қарағай ағашынан жасалады дейді үйдің үстінде түтін тесігі болады яғни үйдің ошағы деген сақылды иә былайша қарған кезде біраз біздікіне ұқсас болып есептеледі келесі мында бізде қарайтын болсақ фотожетдан бұл киім үлгісі киім үлгісіде неге әсер етеді климаттың әсері киім ә, үлгісіне әсер етеді екен иә мысалы екі бізде ұлттың ә, киім үлгілері көрсетілген олардың жаңағы немеге байланысты ә, иә температуракөре байланысты мысалы сол солтүстікте қысқы киімдер аң терісінен бұғыжынан жасалады жазғы киім замшдан жасалады теріден жасалады иә яғни қыста ыстықтан қорғайды жазда салқындай болу үшін иә оңтүстік өңірлер киім мақтадан зығырдан тігіледі жеңіл болады ауа өткізетін иә келесі кеттік енді ауыл шаруашылыққа байланысты ұйымдастыру шараларына тоқталатын болса бұл жерде ауыл шаруашылықта ең басты фактор ол агроклиматтық ресурстардың таралуы ол О, адам тіршілігінең маңызды ауыл шаруашылығын мүмкіндіктерін арттыратын климаттық жағдайлар болып есептеледі өйткені агроклиматы ресурстар барлық жерде бірдей емес олардың көртеі әртүрлі сол себептен және тоқталап өтейік климат және шаруашылық жылу шегіш өсімдіктер күріш шай бұршақ қауын қарбыз өсіреді екен мысалы жылу мен ылғалды күріш сулы мақта салық амен ылғалды зығыр бидай асық тұқымдастары жақсы көреді екен шөлде климатта мысалы біз түйе шаруашылығын жүргізуге қолайлы болып есептеледі екен иә келесі климат және ас мәзір дейді климат және ас мәзірдің арасына байланыс бар ма дейді әлем елдерінің ас мәзірі неге әртүрлі болып келеді деген себеп және олардың айналысатын шаруашылықтарына байланысты иә мысалы біз көшпелі біз малмен көп айналысамыбіздің рационымызда көптеген ет болады ет және сүт өнімдері және сорпа ішетін болсақ суықта немесе де жаздың кезінде мысалы көптеген ақ, ақ тамақтар іше бастаймыз мал төлегенде климат және ас мәзер бойынша мында мемлекеттер беріледі осы бойынша не істейміз бұларды сәйкестендіріп шығамыз қайс, қайс, қайсы қайсысықан жатады екен иә мында бәр орындар ауысқан қайсысы қай немеге келе соны бейнеролкты пауза қоя отырып не істейміз орындап шығамыз одан кейін келесі слайдта не істейміз осыны таныстырамыз тапсырма өздерің білесіздер қанша орындауға уақытты өздеріңіз тағайындайсыздар келесі ары қарай жауаптарын тексерейік мында бізде жауаптары берген, қайсы қайсы екен мында берілген финляндия бұқ италия пицца беларусь картоп деген сиқылды осылайша жауаптарыңызды тексеріп дұрыс қатесін жөндейміз келесі климат және көлік дейді көліктің қандай байланысы бар климатпен ол бірінші қысқы және жаң, жазы дөңебіз ауыстырамыз ғой иә өйткені жаң қауіпсіздік мақсатында иә екінші кондиционер жаңағ жылыту пеші мысалы жаз кезінде өте ыстық болатын болса машинаның ішінде және салқындату үшін біз кондиционер қолданамыз қыста керісінше машина іш суық болғандықтан біз не істейміз жылыту пештерін қосамыз одан кейін қысқы және жазғы дизель жанармайын болуы м дизель жанармай мс жазғы дизельді біз не істейміз қыста қолдана алмаймыз өйткені ол қатып қалады сол себептен кейбір машиналар жазғы қысқы дизельдер арнайы ауыстырып отырады иә осылайша жаңа климаттың немесін қарастырдық келесі климат және туризм дейді туризм деген мысалы қазақстаннаныы мысалы туризмдер мысалы біз басқа елдерге саяхаттайтын болса мысалы кез келген тек қана жазда барлық жерге бара беруге болмайды мысалы сол үшін біз не істейміз әр немені мезгілдер бойынша баруға тырысамыз иә мысалы қарастыратын болсақ мысалы климат және туризм бойынша жол мезгілдеріне бөліп қарастыратын болсақ қай аймақтарда қай мезгілде барған дұрыс көктем кезінде оңтүстік шығыс азия елдеріне баруа болаы мысалы мемлекет атауы вьетнам таиланд шри ланка мальдивы иә себептері өйткені мұсқан жаңбырлары жоқ құрғақ маусым кезі егерде қыста баратын болсақ керісінше ол жақта не істейді жаңбыр жауып жатады алты ай бойы иә жаз кезінде тағы да қайда бар батыс және оңтүстік еуропа елдеріне азия елдеріне бару болады соның ішінде мысалы франция португалия испания италия кипр греция жапония қытай жазғы мезгіл яғни теңіздік мезгіл жақсы қолайлы мезгіл болып табылады екен күз кезінде шығыс еуропа елдеріне соның ішінде грузия турция черногория иә бархатный сезон дейді барқат маусымында баруға болады қыс кезінде мысалы таяу шығыс елдеріне мысалы солтүстік африка елдеріне біріккен араб египет марокко тунис яғни бұл жерде қолайлы температура болып есептеледі де қыстан жаздан қарағанда жақсы енді келесі картамен жұмыс бұл жерде турист саяхатқа баратын елдер және атаған мезгілдер бойынша кесін картаны белгілеп шығамыз яғни біз несе төрт мезгілге бөлдік па сол төрт түсті және қай мемлекеттерді бөліп шығамыз ғ қысқа көк деп мысалы жазда жасыл көктемде басқа да түспен иә күзде сары түспен мемлекеттерді бояп шығамыз кескін картаға жақсы енді мында қарайтын болсақ климаттың әсері жаңағ бізде қоныс тануға әсер етеді екен бет келбетіне әсер етед ауыл шаруашылығын жүргізуіне әсер етеді екен өнеркәсіпке де көлікке де туризмге де баспанаға жәңа киім ки кию үлгерне барлығына әсер етеді екен жақсы енді бүгінгі сабақ түсінікті болса каналғ қолдау білдірейік міндетті түрде қоңырау батырмасын басуды ұмытпаңыздар канал жазыламыз канал бойынша ақпарат таратамыз лайк like басамыз комментарий қалдырамыз канал бойынша барлық енді қолдауларыңызды көрсетіңіздер назарларыңызға